Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Бүгін кішкене өзіміздің қазақтарды сынайық. Мына жалпы менің естуім бойынша, ер адам тұрған жерде әйел адам бата бермейді. Одан кейін күйеу бала бата бермейді қайын жұртының үйінде. Бірақ мына видеоға қарайтын болсақ, бұл жерде Қазақстанның бас биі және билер алқасы ақсақалдар жиналған бір апамызға бата бергізіп қойыпты. Сол бойынша комментарий жазып жіберіңіздер, өздеріңіздің ойларыңызды білдіріңіздер. Билер алқасы сондай этнографияға байланысты, салт-дәстүрімізге байланысты нәрселерді жақсы білу керек қой. Мүмкін бұл жаңағы бас биіміздің анасы шығар, мен бұл жерде болмадым, бірақ арасында таныс адамдар отыр. Соған байланысты өз ойларыңызды білдірсеңіздер. Амин. Мини, амин. Көкірі тілепті. Амин. Тура бөліп жүрепті. Амин. Ағамдағы берейін, ағын айтып тілепті. Амин. Бір адам өзі қолдасын, еш жаманды қолдасын. Еңбек еткен жастардың әрісін алам қолдасын. Амин. Балапшаны тұрсындар, көзі үйірген тұрсындар. Мәлтейін сендерге, бәрін біліп тұрсындар. Шуақты болсын таңдарың, әрқашанда сендерге нұры жақсын алаңын, бақыт болыңдар, жақты болыңдар, өмірлі болыңдар, өмірлі болыңдар, әрқашанда осындай көңіл болыңдар, таңдайларына бақ, маңдайларына бақ кетпесін, елі мен заман, тыныштың заман болсын, амин. Аман болсын қалқым, асқақтай берсін, абырой мен даңқым,